Ал қазығұрттықтар шаршы алаңда шырға түсті. Құқық қорғау мен мемлекеттік қызметкерлер шағын футболдан бәсекеге түсті. Жалпы 8 команда жеңіске ұмтылды. Ә дегеннен қорғаныс бөлімі бүйірден қақпаға гол салып, үздік ойын көрсетті. Сөйтіп ақтық сынға 4 команда жолдама алды. Олардың барлығы мемлекеттік қызметкерлерден құралған командаға есе жіберіп алды. Екінші орынға қорғаныс бөлімі, ал үшінші орынды денсаулық саласының қызметкерлері місе тұтты. Айта кеткен жөн, салауатты өмір салтын қалыптастыруға жетелейтін жарысты өткізу ауданда дәстүрге айналған. Қазақстан Республикасының полиция күніне 23 жыл мерекесі болуына байланысты құқық қорғау органдары арасында, барлық мекемелер арасында спорттан жарыс ұйымдастырып отырмыз. 8 команда қатысып, елбасымыздың салауатты өмір салтына байланысты жарыс өткізіп жатырмыз.